Армысыздар, қадырлы көрермендер, бүгін біз Халықтық Альянс үйлестірушісі, қоғам қайраткері экономист Мұхтар Тайжанмен сұхбаттасатын боламыз. Мұха, уақыт бөлгеніңізге көп-көп рахмет. Сіз Киевтегі майданға алғаш болып барған қазақсыз. Жалпы саясаткер ретінде ол жерден қандай ой түйіп келдіңіз, өзіңізге не алдыңыз? Біз Украинамен, Прибалтикамен, Польшамен, Грузиямен, Азербайджанмен, я тіпті Башқұртстанмен, Татарстанмен байланыс құруымыз керек. Өйткені осы жаңадан құрылатын империяға қарсы жұмыс жасау үшін біз олармен байланыста болуымыз керек. Өйткені олардың біздің де ана 20-шы ғасырдағы тағдырымыз өте ұқсас. Өте ұқсас. Ал қазір енді әрине ана 20-шы ғасырда байланыс болған жоқ, бірақ қазір бар ғой. Сондықтан біз осы империяға, жаңа құрылатын империяға нәтижелі жұмыс жасау үшін оларменен бірге жұмыс жасауымыз керек. Мен украиндермен сол туралы сөйлескенмін. Олар келісті оған. Келісті. Біз неге өзіміз ғана жұмыс жасауымыз керек? Неге бірден, мысалы, ана қазір сол үшін олар мысалы ана жаңа өзенге және жел 90 оқиғасына үнсіз минутаны жариялады. Мысалы, мен айттым, келесі рет сендердің осындай дата болғанда Прибалтиканың, Грузияның мысалы, біз бүкіл ана елдерде осындай үнсіз минутаны жариялсақ, онда Кремльде ойлап қалады. Мынаны енді біз ала алмаймыз екен. Біз осындай жұмысты жасауға бастауымыз керек. Мен украиндермен сол туралы келісіп келдім. Сондықтан олар мұне қараш осы үнсіз минутаны жариялады. Ол қалай, маған ана украинистер жазды, майданда тұрған адамдар барлық үнсіз тұрып қалды дейді. Әйелдер жылап жіберді дейді. Қанеке Украинаны алсақ, Грузияны алсақ, тіпті Ресейді алсақ, бүкіл ана Европа мемлекеттерді алсақ, олардың саяси күштері барлығы ұлтшыл. Ұлтшыл емес, саяси күш жоқ оларда. Тек қана мына ұлтшылдар, мысалы коммунист ұлтшылдар. Өз ұлтына бақыт коммунист жолымен әкелеміз деп жүрген, мысалы. Мыналар ұлтшыл, бірақ либералдар, өз ұлтына либерал жолымен бақыт әкелеміз деп жүргендер. Олар Европа дүние жүзінде, әлемде барлық саяси күштері ұлтшыл. Тек қана осы Қазақстанда ғана ұлтшыл ма, ұлтшыл емес пе деген бөлінеміз. Былай әншейін елде ұлтшыл болмай саясаткер бола алмайсың. Украинада да сол. Кличко алсақ, Тягнибокты алсақ, Яценюк деген саясаткер. Енді көп, я олар. Олар барлығы ұлтшыл. Ұлтшыл деген патриот деген ұғым ғой. Демек сіз ол жерден әр қазақ өзінің елін сүйу керектігін, адал болу керектігін түйсіндіңіз ғой? Сүйу керек ол біріншіден, екіншіден қожайын екенін білу керек. Жауапкершілігі болу керек. Кедендік одақтың кемшін тұстарын тәуелсіз сарапшылар аз айтқан жоқ. Биліктен де біраз адамдар мойындады. Бірақ қазіргі бағытымыз экономикалық еуразиялық одақ болып тұр. Жалпы қалай ойлайсыз, Қазақ майданы болуы мүмкін бе? Қанеке, біз намысымызды оятпасақ өзіміздің, Қазақстанның болашағы өте күрделі болады деп ойлаймын. Кедендік одағы ол бір жағынан, ол империяға кіру тең. Сол емес, ол енді өз атымен айту керек. Майданда барлық ұғымдарға өз атымен айталады. Бізде майдан енді болмады деп айтуға болмайды ғой. Мысалы, жел 90 Жаңаөзен, ол да майдан ғой. Жаңаөзенде 7 ай бойы тұрды ғой адамдар. Олар да өте мәдениетті түрде тұрды. Әйнек сынған жоқ, сірінке де сынған жоқ. Мас адамдар болған емес. Бірақ қырылып кетті, билік оқпен, темір оқпен атып тастады.
бізде майдан мүмкін, бірақ майданға жету үшін біздің сана сезіміз, жалпы ұлттық сана сезімі жоғары деңгейге бару тиіс. Сіз әлеуметтік желілерде Украина ұлтшылдарының ауызбіршілігін көп айттыңыз, бірақ та осы халық өкілдерінің құрылтайына қатыспадыңыз, халық комитетінен тыс қалдыңыз, азамат деген клуб құрдыңыз. Неге мұқа? Мысалы, украиндер, олар жиыннан бастаған жоқ қой. Мысалы, Тягни Бог, Свобода партиясының төрағасы, 14 жыл жұмыс жасады. Осындай майданға жету үшін. Кличко енді жаңа ғана саясатқа келді ғой. Я ценю, ол Тимошенконың орынбасары деп айтуға болады. Мына майдан ол украиндердің, Украина халқының, ұлтшылдардың нәтижесі. Біздің ұлтшылдарымыз біреуін түсіну керек, меніңше. Қанша жиын болды бізде? Ол жиындардың көбісі немен бітеді? Немен бітеді? Даумен. Даумен бітеме, төбе белеспен бітеме. Жарайды, ол да болмасын. Нақты нәтиже бола ма? Жарайды, резолюцияны қабылдайды. Әрі қарай, нақты жұмыс бар ма? Нақты жұмыс. Мысалы, қазір үш ай бұрын шеңгелді оқиғасы болды. Қанша адам, қанша ұлтшылдаран жаққа барып келді. Осы жиынға қатысқан 300 адамның қанша барды шеңгелдіге? Мен сізге айтайын, 13 адам барды. 13 адам барды. Ауыл нақты осы мысал, ол қазақ халқы қиын жағдайда табылған оқиға болды. Әлде жаңа өзен алсақ, осы 300 жиналған ұлтшылдардың қанша барды ана жаңа өзенге? А ондай нақты жұмысқа бармайтын адамдарға менің сенім көп болмайды. Мен Facebook арқылы сіздің Киевте миллиондаған адамдардың алдында сөйлеген сөзіңіз тыңдап, мынандай бір ойға келдім. Мұхан осы сәтте не ойлап тұр екен деген. Қазақ жайлы сол кезде не ойладыңыз? Қандай ойда болдыңыз? Қанеке, енді шын айту керек, ол кезде миллионнан артық, миллион жарым адам ол тек қана демалыс күндерде жиналады майданда. А былай 100 мың, 80 мың, 50 мың солай жиналады. Бірақ ол да аз емес әрине. Мына майдан толық болады. Мен майданға шыққанда неге өзімді сенімді түрде ұстадым? Өйткені мен сөйлеген жоқпын, қазақ сөйледі. Мен артында біздің барлығымыздың аруақтар тұрды. Өйткені мен ашаршылық туралы айттым. Қанша құрбан болған қазақтар? Мен артында тұрды ғой олар. Полигондар туралы айттым. Қанша қазақ қырылды осы полигондарда. Енді мен шындықты айтып тұрдым ғой. Желтоқсан айттым. Жаңаөзен туралы айттым. Қалай айтпаймын оны туралы? Мен ойлаймын, мен оған сенімдімін. Қазақ халқы әр адам секілді өз тағдырын қолына алады. Бірақ қашан кеш болмай қала ма? Соны алаңдап жүрмін. Еуразиялық экономикалық одақтың 2015 жылы құрылатынын кеше ғана Ресейдің сыртқы істер министрлігі айтты, мәлімдеді. Жалпы қазақ ұлтшылдар қандай қарекетке бару керек? Бүгіннен бастап қандай істер қолға алыну керек деп ойлайсыз? Біріншіден халқымызға көз ашуымыз керек. Оны жасадық деп ойлаймын осы жылдардың ішінде. Әрі қарай енді халық өзі кішкене ояну керек. Өйткені бірнеше ғана қоғамдық белсендердің қолынан келмейтін нәрсе. Егер өз халық осы көпшілік түрде украиндер секілді қарсы болмаса белсенді түрде, онда бірнеше ғана ұлтшылдар түкте жасай алмайтын. Сондықтан халық ана ұлтшылдарға қарамай,
өзі кішкене белсенді болу керек деп ойлаймын. Уақыт бөліп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге мыңда бір рахмет. Жақсы күндерді жолыққанша.